қасым жомарт тоқаев біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының бірінші орынбасары амина мұхаммедті қабылдады кездесуде қазақстан мен халықаралық ұйым арасындағы ынтымақтастықтың басым бағыттары қарастырылды орнықты даму мақсаттарына қол жеткізу климаттың өзгеруіне қарсы күрес пандемияға қарсы іс қимыл мәселесі талқыланды тараптар гендерлік теңдік пен адам құқықтарын қамтамасыз ету жөніндегі бірлескен күш жігерге де ерекше назар аударды қасым жомарт тоқаев амина мұхаммедке ілтипат білдіре отырып лауазымды қызметке қайта сайлануымен құтықтады. оның бұл сапары еліміздің тарихындағы бетбұрыс кезең жалпы ұлттық референдум өткізімен тұспа келген келгенін атап өтті сондай референдум қортындылары жаңа қазақстанды құру ісіне кірісуге мүмкіндік беретін айтты. Көп көпжақтылық қағидаты мен халықаралық дипломатияны қалыптастырып дамытуда біркен ұлттар ұйымы ерекше рөл атқарады қазақстан осы ұйыммен арадағы ынтымақтастықты одан әрі жан жақты нығайтуға бейілді біз ұйымның жақындық проблемаларды шешу жөніндегі күн тәртібін толық қолдаймыз мемлекет басшысы қазіргі заманның күрделі сын қатерлері жағдайында орнықты даму саласындағы мақсаттарға қол жеткізу үшін кезек күттірмейтін және ауқымды шаралар қабылдаудың маңызды екенін атап өтті сондай ақ азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мұқтаж елдерге гуманитарлық көмек көрсету үшін қазақстан тарапынан қабылданып жатқан шешімдер туралы айтты ал амина мұхаммед президенттің тапсырмасымен елімізде жүзеге асырылып жатқан ауқымды реформаларды қолдайтынын жеткізді референдумның сәтті өтуімен құттықтады қазақстанның біркен ұлттар ұйымына мүше болғанына отыз жыл осы аралықта атқарылған жұмыстарды жоғары бағалаймыз бұл байланыс әлі де беки түседі дегенге сенеміз конституциялық реформаны жүзеге асырғалы жатырсыздар бұл дамуға беттейтін үлкен қадам